бреттік қағаз және пластикалық стақандардың санын азайтудың жаңа әдісі табылды. Алматыда 1500-ге жуық кофе ішетін орын бар. Онда тұтынушылар көбінесе сусынды бреттік ыдысқа құйып сатып алады. Ал бұл қоқыстың көлемін арттырады, дейді экобелсенділер. Енді Таза Қазақстан республикалық акциясы аясында бреттік ыдыстан бас тартып, дәмханалар мен кофе ішетін орынға өзің бөтелкеңмен баруға болады. Әр сусын сатып алған сайын бір эко-коин беріледі. Ал бір монетаның құны 100 теңге. Кейін монетаны жинап, жергілікті өндірілетін тыңайтқыштарды сатып алуға, эко-хаптарды өтетін түрлі шеберлік сағаттарына қатысуға болады. Науқанға қаладағы басқа да ірі кофеханалар қосылады деген үмітім бар. Қоршаған ортаны сақтау үшін, оның тазалығы үшін бір реттік ыдысты қолданудан бас тартуымыз керек. Бұл Алматының жаңа дәстүріне айналады деп ойлаймын.